Assalamu alaikum barlıktarınızga. Denin sağlığın dilemin. Greja payda bolu jayında video jasağan bolatınmın. Sol videoga köpçülük emdelu jayında ayta ketpedim mi dep suraktar koygan edi. Arine men nevropatolog ne bolmasa neurohirurg emespin. Bırak medisine jayında bilimim bar. Yani aytayın degenim sizlerge em tagayındaydındай mende kuğum jok. Her adamga ауру әр түрлі келеді. Соған байланысты оның себебі де әр түрлі. Емдеу әдісі де жеке адамға жеке болу қажет. Мысалы, аяқтан суық өтіп бел ауру болса, онда оның себебі суықтан. Яғни оны қабынуға қарсы дәрімен емдеуге болады деген сөз. Ал кейбіреулерде ауыр көтергеннен не болмаса, ауыр салмақтан, соққыдан бел ауруы мүмкін. Бұл жағдайда дәрімен емдеу көмектесуі екіталай. Ал осы кезде орнынан қозғалған омыртқаны немесе тырысып қалған бұлшықетті қалпына келтіретін дәрігер костоправ, мануалист, не болмаса массажист болуы мүмкін. Сондықтан ең бірінші аурудың себебін анықтап, сосын емдеу жоспарын құрған дұрыс болады. Адамның қай жері ауырса, сол жерін емдеу үшін көп ізденіп, сол дерт жайында көп білетін болады екен. Менде осы бел омыртқасы грыжасы бар екенін алғаш рет 2011 жыл білген болатынмын. Менде 4-ші және 5-ші бел омыртқасы арасында 0,4 см, ал 5-ші бел омыртқасы арасында және 8 көз арасында 0,6 сантиметр грыжа болатын. Белімен қоса оң жақ жамбас аяғы қатты ауырып жүре алмай қалған едім. Міне сол уақыттан бері осы ауруды зерттеп келем. Аллаға шүкір, қазірде грыжа өлшемі 0,3 сантиметрге кішірейді. Сіздерге осы кезге дейін қолданып келген емдеу тәсілімен бөлісім келеді. Бірінші тәсіл бұл қабынуға қарсы дәрі-дәрмектермен емделу. Бізге белгілі танымал диклофенак, диклавер және тағы басқа қабынуға қарсы дәрілер бар. Бұл дәрілерді алғаш рет ауырғанда қолданып жүретінмін. Уақыт өте келе әсері азая бастады ма, әлде грыжа өлшемі үлкейді ме, әсер болмай қалды. Сөйтсем, бұл дәрілік заттар тек уақытша ауру сезімін және қабынуды басады екен. Ал грыжаның өлшемін кішіретпейді екен. Бұл дәрілік заттарды қолдануға кеңес бермеймін. Өйткені ауру сезімі басқан кезде әрі қарай жүре бересіз, грыжа өлшемі үлкейе береді, ауыр зат көтере бересіз, жұмыс істеп жүре бересіз. Өйткені дәрілік заттың әсері бар, яғни сіз ауру сезімін сезбейсіз. Сосын грыжа өлшемі үлкейіп, нерв тармақтарын әбден қысқанда ол дәрілік зат әсер етпей қалады. Егер үлкейген грыжа бел аймағында орналасса, нерв тармақтарын қысып, белден төмен қарай істемей қалу қаупі болуы мүмкін. Сондықтан осындай ауру белгілері болғанда міндетті түрде тексеріліңіз. Диклофенак, диклавер қабылдап жүре бермеңіз. Екінші тәсіл подушка мейрамы. Осы тәсіл бел ауырғанда, сыздағанда маған жақсы көмектеседі. Жоғарыда айтқандай, әркімнің дертінің себебі әртүрлі болғандықтан сіздерге 100% көмегі тиеді деп айта алмаймын. Үшінші тәсіл бұл триггер точкаларына массаж жасау. Бұл арнайы массаж жасайтын шар немесе домалақ доптар арнайы массаж таяқтар көмегімен жасалады. Бұл заттар тырысып, тартылып немесе бір нүктеде ауру сезім болғанда көмектеседі. Мен бұл заттарды AliExpress сайтынан алдым. Сіздерде тапсырыс беріп алдырсаңыздар болады. Төртінші әдіс бұл инверсиялық стул. 6 айдай қолдандым, бірақ маған көмегі тигені білінген жоқ. Мүмкін сіздерге көмегі тиетін шығар. Қолданып көріңіздер. Бесінші әдіс бұл витаминдер. Грыжа болғалы түнде дұрыс ұйықтай алмай,
қалған болатынмын. Ұйықтауға жатқанда оң жамбас аймағы сыздап, ұршық буыны қақсап, ашып ауыратын. İnternetten зерттеп жүріп, бір невропатолог дәрігердің кеңесін тыңдадым. Ол бұлшықеттердің қызметін қалпына келтіру үшін қолданылатын ең маңызды дәрумендер B12 және фолий қышқылы екенін айтты. Бұл дәрумендер триггер точкаларын тезірек қалпына келтіріп, тырысып тұрған бұлшықетті орнына келтіреді екен. Осы дәрумендер қабылдаған соң түнгі ұйқы жақсара бастады. Бір ай өткен соң ауру сезімі басылды. Осы дәрумендерді дәрігердің кеңесін алу арқылы қандағы дәрумен мөлшерін анықтау қажет болады. Егер қалыптыдан аз болса, онда міндетті түрде қабылдаған жөн. 6-шы әдіс. Бүкіл денеге гимнастика жасау, яғни жаттығулар. Әрине жаттығуларды ауру сезімі бар кезде жасауға кеңес берілмейді. Өйткені ауырған жерді одан әрі өршітіп жеру мүмкін. Сондықтан ауру сезімі басылған соң бастаған дұрыс болады. Жаттығу кезінде қан айналу процесі жақсарады. Соның нәтижесінде қабынған аймақта зат алмасу процесі жоғарылап, бұзылған жасушалар, яғни бұлшықет жасушалары орнына келеді. Осы әдістерді қолдану арқылы грыжа өлшемі 0,3 сантиметрге кеміді. Маған жақсы көмектескені ол подушка мейрамы. Әрине бел ауруы толық жазылған жоқ, бірақ ауру сезімі әлде қайда азайды. Айтпақшы, мен Рауан Барада мен Нұрлан мануалистке бардым, бірақ бұл емдеу әдісі көмектеспеді. Мен әлде зерттеудемін, сіздермен барынша маған көмегі тиген нәтижелермен бөлісіп отыратын боламын. Сондықтан келесі шығарылымды жіберіп алмас үшін пайдалы арнасына жазылып, қоңырау шалсын басып қойыңыздар. Қорытындылай келе, ешқашан ауруға берілмеңіздер, бір орында тұрып қалмаңыздар, ізденіңіздер. Алла Тағала дерт берген екен, оның шипасын да береді. Ем шараларды қолданып, көріңіздер, біреуі болмаса біреуі көмектесер. Көңіл күйді ешқашан түсірмей, көңілді жүріңіздер. Сонда барлық ауруды жеңу оп-оңай болады. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Сау болыңыздар.